Уф, деп демін ішіне алды Ұрқия. Бәленің басы бізден қайтқан сыңайлы, дедін сосын күбірлей. 4-5 күн өткен соң Зибаштың денесі қаладан ауылға әкелініп, бүкіл ағайын улап-шулап желледі. Сүйегін мұсылманша жууға рұқсат бермеді. Дәрігерлер бәрін жуып, денесін қатырып, дәрілеп тастады. Қайтып ашуға болмайды, деді ұраулы денені аштырмай. Зибаштың намазына Ұрқия да, Қатима да қатысты. Ауыл жұртшылығы арасында бұрын мұндай оқиға болмаған. Барлығы оқыс өлімнің себебін кімнен көрерін білмей таң қалысты. Ойпырмай-ай, жауыздар-ай, жауыздар. Бұл дүниеде өздері де қиналып өлгірлер-ай. Құдай бар болса, сазайын тартқызар әлі олардың. Қалай ғана өлтіруге дәттері барды екен. Зибашша нағыз періште еді-ау, демеген адам қалмады. Айтылған сөздердің бәрін Ұрқия мен Қатима түк болмағандай қалыпта өз құлақтарымен естіп тұрды. Осыдан кейін ауыл адамдары жарты жылға жуық үлкен қорқынышта жүрді. Жұрт әлденеден күдіктеніп, күндіздің өзінде есіктерін тарс кілттеп алатын болды. Жолай өткен барлық машиналардан сақтанып қарап, бала-шағаның бәрін байқап жүруге үйретті. Шегірбай Зибаштан кейін біресе ауданға, біресе облысқа қайта-қайта шақырылып, бір айдан астам әрі-сәріде жүріп, әйтеуір түрмеге қамалмай аман шықты. Бұл қылмысқа Шегірбайдың мүлде қатысы болмағаны айғақталды. Бірақ колхоздың бас есепші қызметінен босатылып, жай ғана тракторшылардың бригадирі болды. Колхоз бастығы берген атқа енді Шегірбайдың орнына бас есепші болған Мәлік отырды. Енді Шегірбай ер салып астына бір қара есек мінетін болды. Қызы Әсемгүлді Зибаштың туған сіңлісі Шегірбайдың рұқсатымен Шиеліге алып кетіп, өз ауылында балалармен оқытып жатты. Шегірбай үйде жалғыз болғанына қарамай, Қатимаға үйлену туралы не ниеті, не ойы болмаған былайғы жұрт сезді. Қатима болса, сол жылы күзде ұл туды. Жұрт Шегірбайдан сүйінші сұраған екен. Ол үндемеген. Бір ауыз тілде қатпаған. Тек темекісін сорған күйі мел жиып отыра берген. Ұрқияның үйіне жалпы аяқ басып барғанын еш адам көрмеген. Бұл жайды ауыл адамдары бір-бірінен сыбырласа әр саққа жүгіртті. Негізі Қатима баланы Шегірбайдан көтерген жоқ. Ұрқияның әншейін жабыстырып жүргені. Шегірбайды қайдам? Қатима сияқты ма? Ұрқияның өзіне келеме? Қазір танып болмайды ғой жас нәрестені. Әйтеуір үйленбеді ғой Қатимаға. Бір жағынан аяйсың Қатиманы. Құдай аясын. Араларында бір нәрсе бар шығар, кім білсін? Мүмкін Зибаштың өліміне Ұрқия мен Қатиманың қатысы болды ма екен, а? Қойшы, не дейді, рас па екен? Кім айтыпты? Кім айтатыны бар? Ұрқия жалпы білмейсің бе, зәлім қатын, одан шығады. Зибаш өлсе, Шегірбай Қатимаға қалады деп әрден ойласа ше. Астафыралла, қой, мүмкін емес, әлде мүмкін бе? Қойшы, осы әңгімені айтпайықшы, жүректі ауыртады, бетінен аулақ. Уақыт жылжып, араға 4 жыл салды. Шегірбайдың аяғындағы бұрыннан ізі бар ауру асқынды. Бірнеше мәрте ауруханаға түсті. Аяғымен ақсамдап жүрмек түгілі, орнынан көтерілудің өзі мұң болды. Тізеде дәрігерлер сүйек рагы бар деп тауыпты. Көршісі Тәліп адамгершілігі өте жоғары азамат екенін танытты. Өзі, әйелі, шүпірлеген бала шағасымен бәрі Шегірбайдың күтіміне қарап, имандылық жасап отыр. Ана баланы Шегірбайдан тусаң, апарып көрсетшейші, ауруына шипа болар деп ақыл беріпті Қатимаға біреулер. Қатима мұны шешесіне айтты. Апарсақ апарайық, көзімен көрсін, бәрібір жаман ауру дейді ғой. Өлер алдында бір көріп қалсын баласын. Мүмкін ана үйді, қалған малдарын бізге қалдырар. Әйтпесе, бақтым, қақтым деп Тәліп иеленіп кетер, деді. Нәпсісі қайра байлыққа, малға ауған Ұрқия қызына. Киіндір баланы, барайық, көрсетейік. Шегірбайдың қасында көңіл сұрап барған бірнеше ауыл адамдары отыр екен.
Шәке, басыңызды көтеріңіз. Мына кішкентай бала келді Ұрқия мен Қатимамен. Демей ме, көптің ішінен біреуі балаға қарасын деп. Басын көтермек түгілі, Шегірбай бетін де бұрмады. Біраз үнсіздік орнады. Бұл бала анасының ішінде жатып, кісі өлтірген қылмыскер бала. Үшеуі де келіп тұрма бұлардың? Үшеуі де қылмыскер. Осылардың қылмысын дәлелдеп ұстап беретін айғаққа қол жеткізе алмадым ғой. Келген тергеушілер де шірік болды шетінен. Әттең-ай, әттең. Ұстай алмады ғой, ұстай алмады. Зибашымды өлтірген осы үшеуі. Шықсын қазір үйден, депті барынша тісін қышырлатып, екі жұдырығын түйген күйі. Ұрқия мен Қатима мұндайды күтпеген болар. Тездетіп есіктен әрі шыққан. Көп ұзамай Шегірбай да өмірден өтті. Айтылған сөз, атылған оқ. Шегірбай 4 жыл өткен оқиғаға өзі нүкте қойып, кімнің кім екенін жариялап кетті. Нағыз үкім осы шығар. Ел іші қайта гуілге көшті. Қур гуілден не бітсін? Ақыры гуіл басылды. Ауылда адамдар да бұрынғысынша тіршіліктерін жалғастыра берді. Сол қылмыс кімнің қолымен атқарылды? Әркімде бір болжам ғана қалды. Жазғы жем шөп даярлау уақытының басталар кезеді. Бөлімшенің ірі қарасы мен қойлары үшін құнарлы мал азығы табиғи шөптен әзірленеді. Мұның өзі әр жылда әр қалай. Ол мал басының көлеміне байланысты. Биылғы жылы мал азығын даярлау көлемі жоспарда жылдағыдан әлде қалай артық белгіленді. Істің көзін жақсы білетін, тәжірибесі мол, осындағы әрбір тракторшы, механизатордың қайсысының болса да жайын жақсы біліп, олардың тілін табатын, қашаннан осы бөлімшені басқарып жүретін Сансызбай Майлыбаев бұл науқанға ерте көктемнен қамданды. Совхоздың бас инженері Пірназар Амандықовқа өзінің сөзін өткізіп, 2 күнге Шопра мен Уазикті сұрап алды. Ондағы басты мақсаты көрші облыс Жезқазғанмен шекаралас Сарысудан бергі Қаражалға дейінгі шабындықты. Одан соң жалғыз жалдан жоғары Сырдарияның төменгі ағысына беттейтін су шайымы бар жайылымды өз көзімен көріп, ораққа жарайтын табиғи өсімдік түрлерінің биылғы шығымын болжап, олардың түсім шамасын бажайлау еді. Ал бұдан кейін ауыл маңайынан алыс емес, кішігірім болып есептелетін, оның да қыста малдың тұяғы баспаған жердегі шабындықты астындағы шұбар атымен ақ аралап көріп байқамақшы. Биыл мамырдың ішінде ақ күн жылынып, жер бетіндегі көк шөптің бәрі ертерек бой көтерді. Сәке, барлық жайылымды көзбен көргеніңіз былай тұрсын. Орылатын шөпті, нағыз қауын қарбыз, не картоп егетіндей армансыз араладыңыз ғой. Неге сөйтіп жүрсіз деп шопыр жігіт Тұрсынбек кабинада отырып шәпкасын көзіне қисайта есіне тіл қатты. Ей, сендер не білесіңдер? Мен бір нәрседен қатты үрейленемін, қатты қорқамын мүлде. Неге дейсің бе? Бұдан 5-6 жыл бұрын осы көріп тұрған шабындықта шөп масқара қалың еді. Көріп келем ғой кешелі бері шөптің бұрынғыдай маңызы жоқ, түрлері азайып қалыпты. Бұрын осы аймақта бар ғой, мал сүйсініп жейтін шөптің неше түрі болатын. Жылдан жылға жайылымның мазасы кетіп барады. Ертең бұл жерге орақ салғанда шөп түсімі де ойдағыдай бола ма, жоқ болмай ма деп тұрмын. Қараш, әне алаботаның түрін қараш. Шырмауықтың жапырағы да кішкентай. Бұрын мұндай емес едің. Әр гектар шөптен 3-4 центр шөп жиналушы еді ғой. Түсім дегенді қара. Туф, аға, сіз не, ботаниксіз бе? Менің құлағым естімеген шөптер ғой айтып жатқаныңыз. Бұл шөптерді қалай білесіз? Айтып жатырсыз. Ол не керек? Ана шөп дегеніңіз тұнып-ақ тұр ғой, жайқалып дегендей, деп Тұрсынбек Сансызбайдың сөзін бөліп жіберді. Міне, осы білмегендерің жаман-ақ. Құдай-ау, менің айтқан шөптерім малдың нағыз тіл үйіріп жейтін витамині мол шөптер ғой. Сендер түсінбейсіңдер. Малдың да адамдар сияқты өздерінің іздеп, сүйсініп жейтін азығы болады далада. Ал қазір қара,
Мен неге аралап жүр дейсің? Бетегенің биіктігі анау, менің тіземе де жетпейді. Бидайдың сабағы анау, жел қатты соқса үзіліп кеткелі тұр. Басына дән жинай алмайды. Ошаған, түйе сіңір, балық көз, баялыш тіпті бұл жерде көрінбейді. Шопыр қатты қарқылдап күлді. Балық көзі несі тағы? Әй аға, ағай, прәмі бар ғой. Управляющий емес, ученый сияқтысыз. Балық көз деген шөптің екінші атауы ащы шөп. Бұл шөпті сиырлар әсіресе бар ғой. Құйсен бе, буаз кезінде сүйсініп жейді. Әйелдердің екіқабат кезінде тұздалған қиярды өліп өшіп жейтіндері сияқты. Сиырлар да солай, балық көзді солай жейді. Езулерінен су ағып күйсейді-ау жарықтықтар. Ал есек мия мен меңдуаны жеген сиырлардан шелектеп сүт ала бер. Көп береді. Мен неғып қарап жүр дейсің? Малға ертеңгі күні осындай жерден пішен даярлаймыз. Орылған шөп құнарлы бола ма, мал семіз болып, салмаққа салмақ қосады. Сүттің мөлшері де артады. Шопыр жігіт маған бәрі бір дегендей, бұдан әрі жаймен ғана, солай деңіз, деді құлықсыз. Сөйтті де өшіп тұрған машинасының педалын басып, дүрілдетіп от алдыра бастады. Сансызбай шабындық көріп келе салысымен, шөбі оруға дайын болған деген аймаққа ауылдағы механизаторлардың көшетінін хабарлады. Көшу жайы ауылдағы механизаторлардың, шөпшілердің бәріне таныс. Жемшөп әзірлеуге агрегат жүргізетіндер, тіркемеге отыратындар, техникамен шөп оратындар, орылған шөпті кептіретіндер, малшылар қыстауына тасымалдайтын шопырлар, тағы да басқа осы науқанға қатысатын 40-тан астам шөпшілер түгелдей жаздың 3 айында үй беттерін көрмейді. Сол шабындық басындағы қоста, яғни механизаторлар үшін арнайы тігілген кигіз үйлерде болады. Бұл қос кезекпен шөп орылатын аймаққа жылжып көшіріліп отырады. Сөйтіп бөлімше бойынша қоғамдық малға қанша шөп әзірлену керек болса, сол норманы бітірмейінше ауыл жаққа ешкім бет бұрмайды. Ешкім еш жаққа себепсіз тағы сұранбайды. Ауылға қатынаған көліктермен бала шағасын көріп қайтуға 1 күн ғана рұқсат беріледі. Сөйтіп шөпшілер таң шапағы атар атпастан кеш қараңғылығы қоюланғанша шабындықта жүреді. Сол кездегі механизаторлар арасында ұйымдастырылған социалистік жарыста жеңімпаз атану үшін трактордың фонарының жарығымен де шөп орушылар көп болған. Осындай қызу науқанның жауаптылығын ауылдағы жас баладан еңкейген кәріге дейін түсінеді. Осы науқанның табысты аяқталуы бөлімше басқарушысы Сансызбай Майлыбаевтың енді иығында. Сансызбай 60-ты алқымдаған зор денелі, кең қабақты, жауырыны қақпақтай адам. Жас кезінде күреске түсіп палуан аталған. Мал шаруашылығын, ауыл шаруашылығын 5 саусағындай білетін маман. Ауылдағылар басқарма бастығы деп қана емес, жалпы азаматтығын бағалап қадірлейді. Өзі көп сөйлемейді. Сөйлесе бірақ кесіп айтады. Ешкімге алалығы жоқ. Үлкенмен үлкен, кішімен кіші, жеңгейге қайын жұртқа жезде болатын, ақылдаса ақыл бере алатын, әзілдесе әзіл көтеретін жан. Сансызбайдың аузынан шыққан сөзге жұрт тоқтайды. Сөзі өтімді. Әйелі Сұлушаш екеуінің 6 ұлы және Әлия атты жалғыз қызы бар. Ұлдарын жастайынан еңбекке үйретіп, шыңдап тастаған. Қай жұмыс болса да бас тартпайтын еңбекқор және қолдарынан келмейтіні жоқ шетінен іскер. 3 ұлы үйленіп, жеке дара отбасын құрған. 5-еуі де қалада қызметте. Қалған 3 жылы ауылда, қасында. Ең кенжесі сағат 19-ға толмай, 2 ағасының алдына түсіп, әскерге үйленсе бармайды екен деп, көршідегі Мәліктің қызы Мөлдірді өткен күзде алып қашып келді. 2 жақ жастың әке-шешесі бір ауыл іш емес пе? Бір-бірін білетін болған соң, дау-дамай тудырмай, жастардың үйленуіне қуанбаса, ренжімей тойын жасады. Сағаттың үйлену тойы өтіп, жастар билерін билеп,
әндетіп, музыкалатып, жұрт мәре-сәре болып жатқанда, сол тойға қатысып жүрген мұғалім Әшірбектің ұлы Сағатпен түйедей құрдас Мұрат Әлияны алып қашсын. Өз баласы біреудің қызын әкелгенде үндемей қуанған Сансызбай, қызын біреу алып қашқанда не дерін білмей тілін тістеп қалды. Құдай-ау, 17-ге де толған жоқ қой Әлия. Өз еркімен бардым екен, бар сұра, біл деп сұлу шашты алды-артына қаратпай Әшірбектің үйіне жіберді. Есік алдынан күтіп алған Әшірбекке туыс келіндер сұлу шашты қол шапаттап қарсы алып орта қалсын. Басқарма үйдегі бәйбіше жеңге-ау, той-тойға ұласты деген міне осы. Ұлың да үйленіп жатыр, қызың да тұрмысқа шығып жатыр. Алла берейін десе осы. Құда-құдағилар бір-біріңді алыстан арбалап емес, жақыннан дорбалап қатынаса бересіңдер. Құтты болсын деп мәз-мәйрам. Жіберіңдер мені қаумаламай. Бала қайда, қыз қайда? Қызың міне, шымылдықта, жайнап отыр деп Күнімай деген келіншек шымылдықтың шетін ашты. Қызы Әлия орнынан ұшып түрегеліп, ой апа, неге келдің? Ят болады, бар үйге десін. Тіпті сұлу шаш мұндай сөз күткен жоқ. Көкем айт, өзім келдім. Сұлу шаш мүлде ұялып қалды. Ал естідің бе қызыңды? Өзі келді. Өз еркімен, ешкім зорлаған жоқ. Жастар осылай емес пе деп Күнімай одан сайын мәз. Қызының оң-солын танымастан тұрмысқа шыққанын іші қаламаса да, Сансызбай босаға аттап барған қызының бақытын тілеп болған іске ішінен берік болды. Шөпшілерді шабындық басына көшіріп, науқандық жұмысты бастамайынша бөлімше басқарушысында тыным жоқ. Бүгін кеңсе алдында барлық тракторшыларға жағдай түсіндіріліп, шабындық басына көшуге тезірек жиналуға тапсырма берді. Шалғыны Ақбостай аймағындағы пішенінен бастаймыз. Жылдағы атқарылып жатқан жұмыс, әркім өз техникасына ие болсын. Бұл жағын саған тапсырамын деді бас механик Әмзеев Тоқмырзаға. Кигіз үй былтырғы орнынан сәл әрірек, көл жақа жақын тігіле берсін. Бұған да сен жауаптысың. Азық-түлік тиелген машина өздеріңмен болсын. Құп болады басеке, деді оған берілген жауап. Бұдан кейін Сансызбай аттың басын 4-5 жылдан шөпшілерге тамақ істеп жүрген әбден сыры мәлім жесір әйел Салиманың үйіне бұрды. Салима Сансызбайға ру жағынан жақын келіні болып келеді. 40-тан енді ғана асқан, жұмысын жүгіріп, ақ жарқын қабақпен күле жүріп істейтін тындырымда ел. Күйеуі сары ауру деді ме, берек ауруы деді ме, әйтеуір бұдан 3 жыл бұрын қайтыс болды. Бір қызы, бір ұлы бар. Салима күйеуімен рулас болған соң, Сансызбайға да, оның әйелі Сұлу шашқа да сәлем салады. Салима, әй Салима, шық үйден деп Сансызбай бар даусымен айқайлады сыртта тұрып. Басқарма бастығы қай үйге барса да сыртта ат үстінде тұрып, не терезе тұсынан, не есік жақ тұсынан үй иесіне осылай айғайлап шақыратыны ауыл жұртшылығының бәріне таныс. Бұған барлығы үйренген, ешкім ренжімейді. Салима үй ішінен атып шықты да еңкейіп сәлемін салып тұр. Не болды қайнаға? Адамды шошытып, түспейсіз бе үйге? Деді елпілдеп. Не болды несей? Сұлу шашқа саған айтып қой деп едім. Айтпады ма? Ертең қосқа көшеміз. Сен аспазшы емессің бе? Жылдағы атқаратын жұмысыңды атқарасын. Бүгін бір машина кетті орталықтағы дүкенге. Азық-түлік толық алынды. Бүгін түнде жиналып ертең жүресің. Ескертуге келдім, деді Сансызбай. Қайнаға, деді даусын созыңқырап Салима жайлап. Жеңешеме айтқанмын, бірақ сіз үйге соқпағансыз ғой деймін шамасы. Аттан түсіңізші, енді айтайын. Шай қайнап тұр, демдеп жатыр едім. Не боп қалды сонша, деді Сансызбай түсем түсейін дегендей ерден аяғын төмен түсіріп, үйдің іргесіндегі талға атының ноқтасын байлап жатып. Мынау қосқа бармайын деп тұрма биыл өзі деген ой басын шарпып өтті. Қайнаға, мына үйдегі қызыңыз биыл 10-шыны бітіріп жатыр ғой. Қалаға оқуға түсем деп ынталанып отыр. Алматыда туған бөлем бар ғой.
бір оқуға көмек берем деген еді. Мен енді талаптанып отырған қызымды оқуға жалғыз жіберем бе? Әбден оқуға түсіп кеткенше қасында бас көз болғым келеді. Бағана жеңешеме айтқанмын осыны, деді Сәлима дастархан басына сансызбай отырған соң самаурыннан шай құйып бере отырып ізетімен. Сен кішкентай Дариғашты айтып отырсың ба, деді Сансызбай таң қалып. Енді кім, қайнаға? Дариғаш қой, қазір мектептің имтиханын тапсырып жатыр. Өсіп қаптау, мен әлі бала деп жүрсем, 5-6 сынып оқитын. Қап, деді сосын екінші қайтара кесесін ұсынып. Сәл ертерек білсемші, сенің бармайтыныңды. Енді кім бар екен қолайлы біздің ауылда, сен атқаратын жұмысқа? Қайнаға, мен айтсам бола ма, деді Сәлима. Айт, кімің бар? Ана Қатима апай ше. Осы алдыңғы күні дүкенде кездесіп қалып, мен қызыммен Алматы жақаға баруға ниеттеніп тұрмын дегенмін. Сонда, ойбай, онда сенің орныңа шөпшілерге мен аспазшы бола алады екенмін ғой деп қуанғанын көрдім. Сансызбай бірден шошып кетті. Шошынғаны сондай, ішіп отырған кесесін төңкеріп дастархан шетіне қоя салды. Білем мен оны. Қолының жымқырмасы бар. Қашан еді? Бұдан 5-6 жыл бұрын сенің алдында барған. Ол кезде Үрқия тірі. Үрқия кемпір қайта-қайта үйге келіп, жазда шөпшілерге аспазшы іздепсің, Қатиманы алсайшы. Жазда 2 ай ол да жұрт құсап табыс тапсын, баласы әскерде, бізде жиналған қор жоқ, өзің білесің. 1-2 бас малмен ғана отырмыз деп қолқа салған. Сұлу шашта үйде отырып алып. Алсай Қатиманы өтініп тұр ғой, ел жұртпен араласпайды, өздерімен өздері. Баяғыда бір сөз шықты деп жұрт қарадай безінді солардан. Сол Үрқия апай да Қатиманы мені көрсе жалпылдап тұрады. Сол Үрқия апай да Қатимада мені көрсе жалпылдап тұрады. Балашағаның түгел амандығын сұрап, деді қыстырылып. Сосын алғанмын. Енді Қатима шөпшілерге аспазшы болғанда не болды де? Қант та таусылғыш, май да таусылғыш, ет те таусылғыш. Әйтеуір не керек? Қатима шөпшілерге еш нәрсе жеткізіп оңдырмады сол жолы. Пісірген тамағы да бірде олай, бірде бұлай. Шөпшілермен ұрыспай жүрмейді және. Соңында күнге күйіп жүріп, жұмыс істегенімде жазған еңбек күнің осақ па барлығы деп маған да айғайлаған. Қарашойыр бетпақ қатын құрысын керек емес. Сәлима қайнағасы ренжіп қалды ма екен деп қысылыңқырап. Қайнаға, мен барар едім, енді айттым ғой, мына қызыңыздың жайы деп бағанағы сөзін қайталай бергенде. Болды, келін, жарайды. Қызыңның талабы бар екен. Ана көрмейсің бе біздің Әлия оқу-шоқу демей күйеуге шықты да кетті. Талаптанған баланы қолдау керек. Жолына кедергі болмаймын. Бұл жолы сенің ретің келмесе, қайтсем амал жоқ, деді де шығып кетті. Сансызбайдың көңіл күйі Сәлимадан шыққан соң әбден бұзылды. Түнімен ойластырды. Осы ауылдағы елдерден ыңғайы барлар бар ма екен деп, біреудің емізулі баласы бар. Біреуінің үйінде кәрі кемпір шал бар, бағып отырған. Дәл осы ауылда енді ешкім жоқ. Мүмкін көрші бөлімшеден біреу-міреу табылар. Ойы осыған келді. Ертесіне ертелетіп, шұбар атына қамшы салып, көрші бөлімшеге тартты. Ондағы бөлімше бастығы Сұлтанбек те науқан алдында басы қатып тұр екен. Сәкенің бұйымтайын тыңдап бола сала, өз шаруасының жайын жылағандай болды. Сәке, сіз қатын, тойыз, аспазшы іздеп жүрсіз. Ол табылар. Нені айтыңызшы, шөпке 2 трактор шалғысымен жетпей тұр. Зәпчас таптырмай, ана 2 трактор қақалып-шақалып бүгін қозғалды. Атаңа нәлет биыл қырсығып қалды осы маған дегенде. Кімнің естігенін қайдам? Өзің білетін баяғы әбеннің қызы ше, сіздің ауылды шуылдатқан. Балжанның баласына барып, одан шешесі қайтарып әкеп, сыздықтың баласына қосқан Мәдина ше. Сол байдан байға шығып, тағы да қалада күйеуінен ажырасып келіпті. Ағатай, мені алыңыз аспаздыққа деп үйге де барғыш, кеңсеге де келгіш. Түрі жылмыңдап тұрған бір пәле ғой. Шөптегі кілең еркектердің көз құрты боп бір-бірімен төбелестіріп қояма деп қауіптенем содан.
Тамақты істей ала ма жоқ па оны да білмеймін. Сәке, біздің ауылда шөпке баратын, қысқасы қатын жоқ. Бәрінің баласы үйінде кемпір шалдары бар қарайтын, деді басқа ел жоғын кесіп айтып. Сансызбайдың үн жырғасы одан сайын түсті. Бәрінен де жаманы енді күтетін уақыттың жоқтығы. Механизаторлар шөптің басына барып, айтқан жерге кигіз үй тігіп те жатыр. Оларға тамақ қайда? Үйге келді де сұлу шашқа. Жібер ана немерелердің бірін Қатимаға. Тез келсін, сөйлесем. Содан басқа қатын жоқ боп қалды. Амалым жоқ енді. Оны алмаспын енді жұмысқа дебем. Қатима келді. Түрінде білгенмін мені шақыратындарыңды дегендей не кекесіні, не бәлсінгені белгісіз бір белгі бар. Дүр деген ернін шыр житіп Сансызбайға. Шөпшілерге тамақ істеуге ықыластысың ба, деді Сансызбай даусын қатқылдандырып. Сіз басқарма бастығысыз ғой. Айтсаңыз және еңбек күнімді жақсы төлесеңіз барайын. Жасым да 50-ге таяп қалды. Ыстық күнде бір өзім пәлен мәрте ыстық тамақ істеуге онша денсаулықта көтермейді. Маған ше, Қатима, көкілдеме, турасы керек. Барасың ба, бармайсың ба деп Сансызбай даусын қаттырақ көтеріп жіберді. Күйеуінің даусын естіп үйден шыққан әйелі сұлу шаш. Әй, балалардың көкесі, үйге келген адамға айқаламасайшы енді. Барады ғой, барады. Қатима, бұл кісінің мінезін білесің ғой, жинала бер үйге барып, оны-мұны керегіңді алып. Қазір жіберген адамы сені алып кетер, деп күйеуі үшін тапсырма берді. Тоқта, деді Сансызбай. Әйеліне қатқыл қалпымен араласпа сен бұл іске. Неге араласасың? Ешкім табылмаса, сен барып тамақ істейтін боласың шөпшілерге, білдің бе? Сені апарам. Сансызбай бар ашуын сұлу шаштан алды. Бастық қой, айғайлап бұйрық бермесе бола ма? Апай, барам ғой, үйге барып дайындала берейін. Ағайдың ашуын баса беріңіз деп Қатима есік алдынан үй жағына беттеді. Қатиманың әскерден келген ұлы Байбол Сансызбайдың көп ұлының ішіндегі жалғыз қызы Әлияға көңіл білдірген. Өзі мал дәрігерлік оқуын бітірмек болып қалада жүр. Апта сайын ауылдың басқа оқымаған балдарына кеудесін көтере келіп кететіні бар. Басқарма қызын ал деп шешесі кеңес берді ме, жоқ әлде өзінің шынымен де көңілі қатты кетіп жақсы көрді ме, ол жағы белгісіз. Ал Әлия болса, Сағат ағасымен дос Әшірбектің ұлы Маратты қалайтын. Әлия өзіне қайта-қайта хат жазып мазасын ала берген Байболға тойтарыс беріп. Маған әуре болма, мен оқуға барамын, 5 жыл оқуымды оқимын, менен аулақ жүр деп өзінен алыстатқан. Артынша Мұрат алып қашыпты. Әлия оны бұрыннан сүйеді екен дегенді Байбол естігенде үйде отырып алып өз-өзінше күйініп арақ ішкен. Қатима баласынан сұрайды. Ол айта қоймайды. Үсті-үстіне арағын ішіп, ақыры мас болған соң күйік сырын шешесіне жайып салды. Шешесімен екеуі Әсияны өлтіріп, қылмысы ашылмай, емін-еркін келе жатқан Қатиманың қылмысқа деген екінші ойы дәл осы күннен басталды. Шешем мен үшін шырылдап еді. Мен неге жалғыз ұлым үшін өш алмаймын? Менің баламды менсінбеген басқарма қызын көрейін. Не өзін, не тиген күйеуін жоқ қылам. Ажары десе ажары, білімі десе білімі бар менің ұлым кімнен кем? Оқуын бітірсе, ертең білдей мал дәрігері болады осы ауылда. Не керек екен, оқымаған біреуге тиіп. Осындай ішін күйдіріп жатқан өшті алудың нағыз қолайлы кезі, жем-шөп дайындау науқаны және шөпшілердің бәрінің бас қозатын жері қос басы деп жүйе жасап қойды. Тамыздың аптап ыстығы қызған шағы келді. Шөпшілер айтары жоқ, биыл жылдағыдан да жақсы ұйымшылдық көрсетті. Бөлімше бойынша жоспарға белгіленген 700 000 тонна мал азығын даярлап, межеге тақап қалды. Сонда да болса Сансызбай белгіленген шалғы түсетін шабындық әлі кезек күтуде. Қазіргі орымның жүріп жатқан жері жалғыз жалдан жоғары сырдың төменгі ағысына тақау аймақ. Механизаторлар 3 үйді қатар тікті. Екеуінде кезектесіп шөпшілер жатады.
біреуінде азық түлігі бар асхана Қатиманың қарамағында. Бұл шөпшілердің 5-ші қонысы. Сансызбайдың айтуы бойынша, амандық болса, осы қоныспен шөп оруды бітіріп, ауылға бір жола қайтады. Ауыл маңайындағы шабындық үйден қатынап, атқаратын жұмысқа жатады.